Өңіріміз көп жылдар бойы елімізде өнеркәсіп көрсеткіші бойынша көш бастап келеді. Сондықтан экология және қоршаған ортаны қорғау мәселелері аса өзекті болып отыр. Осы тақырыпты арқау еткен Павлодар облысының экологиялық кеңесінің қатысушылары, облыс әкімінің орынбасары Мирам Өтешевтің төрағалығымен Богатырь көмір кәсіпорнының мәжіліс залында бас қосты. Павлодар облысы бойынша ағымдағы жылдың 1-ші қаңтарындағы жағдайына сүйенсек, өндірістік қалдықтың жалпы мөлшері 6,80 миллиард тоннаны құрап отыр. Бұның көп бөлігі тау-кен өндіретін және жылу энергетикалық кәсіпорындарына тиесілі. Және осы екі салада біздің өңірімізге тікелей байланысты. Соңғы 3 жылда қалдықтардың көлемі өскен. Өндірістік қалдықтардың көлемі көбінесе олардың өндірістік кәсіпорындағы жұмысының жүктемесіне байланысты. Сондықтан қалдықтардың көлемі өзгеріп отырады. Ол не өседі, не болмаса азаюы мүмкін. Қалдықтар бұл адам денсаулығына қоршаған ортаға қауіп төндіретін қазіргі заманғы басты мәселелердің бірі. Бұл проблеманы үкіметтік емес ұйымдар мен экологтар айтып дабыл қағуда. Сондықтан халыққа пайдасы орасан зор, жасыл экономикаға көшу мәселесі тілге тиек етілді. Және өндіріс қалдықтарын қайта өңдеуді жеделдету және озық технологияларды енгізу қажеттілігінде алға тартты баяндамашылар. Жиналғандар күл-қож қалдықтарын өңдеу мәселесін жан-жақты қылып, осы мәселені шешуге қатысты өз ойларын ортаға салды. Жиынды облыс әкімінің орынбасары Мирам Өтешев қорытындылады. Экологиялық гранттың жобалық бағдарламасын әзірлеу керек. Әрине, мен қазір нақты шешім қабылдамаймын. Жобаны әзірлеп, облыс басшысына тапсырсын. Егер қолдайтын болса, мәселен 10 жоба деп алып көрелік. 10 жобаға 10 миллион теңге қайтарымсыз грант. Бұл аз да болса, жаңа істің бастамасы болмақ. Көшпелі экологиялық кеңестің қатысушылары Богатырь разрезінің бақылау алаңын Болат Нұржанов атындағы МАЕС 1 және Екібастұз МАЕС 2 станцияларын аралап қайтты.